Не, аралас жекпе-жектің ең жоғары деңгейінде өнер көрсетіп жүрген жігіттердің ондай турнирлерге қатысуы бізді қуантып отыр әрине. Жуырда ғана өзінің UFC-дегі алғашқы жеңісіне қол жеткізді. Лучшее приложение TV.com в твоем смартфоне, планшете или смарт-ТВ. Меня все ищут, растворюсь в закате. Премиум подписка всего 2200 тенге. Все из мира спорта, развлечений, кино и сериалов, а также UFC TV и выступления казахстанских бойцов 24/7. Одна подписка на два устройства, чтобы смотреть топовый контент вместе с друзьями. Круче предложения просто нет. Юрий, все ссылки в описании. Сергей Морозов. Мне везде не греплинг теснап. Көрмекші Мейір Абылғазиев. Бұл турнирге белдесуге жалпы тиісті салмақты көрсете алмаған болатын. Сол себепті минус 4 ұпаймен шығып отыр. Міне байқасаңыздар, Мейір Абылғазиевтің есімінің қасында 4 деген санды көруге болады. Бұл минус 4 ұпай деген сөз. Сондықтан Абылғазиев әрине қазір біраз қиналу керек. Ұпай айырмашылығын ең алдымен қысқарту үшін, одан кейін жеңіске жету үшін. Иә, бір аяқтан ұстады, қазір тейкдаун жасай алады. Жоқ. Абылғазиев әрине өзінің аралас жекпе-жектегі өнерімен танымал. Бушидо гран-принің аясында көрген болатынбыз. Не, бір аяқтан ұстады, тағы да сол әдісіне көшті. Төрт ұпай ұтылып келе жатқан түсініп тұр әрине, сондықтан қазір барын салатын болады. Өте жақсы қазір Абылғазиевтің өзінің әдісін қолданып шықты. Сергей Морозов есеп 2-0-ге жетіп отыр. Жалпы есептейтін болсақ 6-0-ге жетіп отыр есеп. Әзірше ұпайлар тек қана тейкдаун үшін беріледі, сондықтан партерде тек қана уақытынан бұрын жеңіс құтқарады деген сөз мойынды қысып алды Абылғазиев. Өте жақсы, бірақ Сергей Морозов өте салқынған. Барлығын көріп тұр, сезіп тұр, еш қиындықсыз қорғанып шыға алды. Қазір енді Абылғазиевтің осы аяқтарын айналып өтсе, біртіндеп ұпай еншілейді деген сөз. 7 секундтан кейін партердегі сәрекеттер үшін ұпай беріле бастайды. Иә. 4-ші минуттан бастап ұпай етті. Есепке алына бастады. Хавгард позициясы, міне байқасаңыздар. Дәл осы позицияны бүгін көп тамашаладық. Қарсыласының арқасын жерде жатқан спортшы қарсыласының бір аяғын екі аяқпен қысып алады. Бұндай әдістер үшін ұпай берілмейді. Ұстау әдістері тек қана жоғары жақты қадалған кезде беріледі. Яғни аяқтан тыс, аяқты айналып өтіп. Өте жақсы қазір шпырш әдісіне. Аяқпен шпырш әдісіне шығуға сәл ғана жақын қалды Абылғазиев. Бірақ бұның барлығын Сергей Морозов көріп тұр. Қызыл бұрыштағы, яғни Морозовқа қазір ескерту берілді. Қазір белсенділік танытпаса, онда қарсыласын ұпай беріледі деген сөз. Міне, мойынды қысып алды тағы да Абылғазиев, бірақ бұның барлығын Морозов көріп тұр. Өте жақсы. Сәл ғана жақын қалды қазір шпырыш әдісін толықтай жасауға, бірақ Морозов барлығын көріп тұр әзірше. Қарсыласының не көздегенін түсініп тұр деуге де болатын шығар. Қолға ұрту әдісіне көшеді ме?
Омоплата, немесе, иқ қауырту әдісі, бірақ бұны да түсініп тұр әрине. Морозов. Тағы да мойынды қысып алды. Абулғазиев. Бірақ бұл сонда бір қауіпті сәтте келмейтін шығар. Міне енді қазір. Сәл жақын қалды. Абулғазиев бізді таң қалдыруға. Мойынды өте жақсы қысып ұстап алды. Сәл аяқпен дұрыс ұстап алмағандықтың кесірінен жаңағы гильотина әдісін толықтай жасай алмады. Ал Сергей Морозов қарсыласының аяғын әзірше айналып өте алар емес. Осымен 3 минутқа жуық уақыт дәл осы позицияда өріп отыр. Және Сергей Морозовқа сондай бір өте орынды кеңестер беріп отырған естіп отырмыз қазір. Бұрышындағы секундантарынан бұлжытпай орында отыр оның барлығын. Тағы да ескерту. Бірақ 40 секундтай уақыт қалды, ескертуді ала беруге де болатын шығар. Қалай дегенмен ұпай санымен басымдылық Морозовтың қолында. Өте жақсы. Сәл ғана жақын қалды қазір. Аудару әдісін жасауға. Мейір Абулғазиев соңғы секундтарға дейін күресіп отыр. Соңғы секундтарда қазір Морозов қарсыласының аяғын айналып өтеді мен. Немесе Жасұлан Әкімжанның әдісін қайталамақшы ойы бар ма бұл жерде? Міне иықпен мойынды қыса бастады біртінде, бірақ бұл тұстан жасау қиын болады әрине. Я, осылайша бүгінгі турнирдің 13-ші кездесуі аяқталды. Сергей Морозов 6-0 деген есеппен жеңіске қол жеткізді.